2 жыл бұрын шеттей 4 баласын тастап кеткен анасының суретін ағыне тығып қойған. Анда-санда сығалып қарап отырады. Ішімдікке салынған без бүйрек ана атана құқығынан айырылған. 4 баласына бүгінде әкесі қамқор. Тамақ пісірем, папа невкусына готовып жемейді. Соны көбіне мен жерде столовыйларға апарам. Қыз балалар деген қиын, мысалы шашын ету керек, анау жуындыру керек деген сияқты. Балаларды өзіме мойшаға алып барам, бұлардың жуынатыны мен осы жерде ләгенді алады, сол ләгенге жуындырамыз. Арман, түк арман жоқ, нормально, лежбе балалар ауырмаса болды маған. Отбасы қала әкімдігі берген мына тар бөлмені мекендейді. Тозығы жеткен жатаханадан ауыр тұрмыстың есімін күйді. Бірақ алпыспаяға шағымданбайды. Қызымның алды бой жетті, ары қарай жақсы өмір сүріп кетемін деп отыр. Ана сүтінен бердім, құшағына енбедім. Аймалаған аялы алақаным көрмеді. Бес жыл бұрын қатерлі ісіктен көз жұмған анасының сұлу бейнесі Арланның мәңгі жүрегінде. Маманың қайтыс болғанда нешеде болды? 9. Қадыржан ағаға жары аманат етіп кеткен 4 баланың алды 18-де. Темірлан университетке грантқа оқуға да түскен. Алайда тағдыр оның мойнына тауқымет қамытын ерте кигізді. Мен оқудан бас тартып жұмысқа шыққан. Бір жыл сонда жұмыс істеп жүрмін. Қайда істейсің? Стройканың құрылысында. Басқа жұмыстарына қарағанда ауыр емес сонша. Қадыржан аға балаларын ешкімге жәутеңдетпей өсіріп келеді. Жалдамалы үйдің іші жинақы, кірі жуулы, тамақ пісірулі. Тек алдын жылуы ғана жетіспейтін тәрізді. Да, өзім қалдым, енді апаларым бар, қарындастарым бар, інілерім бар, сол көмектесті, жолдастарым бар. Кім тамақ пісіреді үйде? Өзіміз пісіреміз. Сөзіңіз? Да. Пісіріп кетемін, потом мен сайын подогревайтын деп, уже самостоятельно. Статистикаға сүйенсек, елімізде жалғыз басты әкелер саны жылдан жылға артып келеді. 5 жыл бұрын 40 мыңнан асса, биыл 60 мыңнан астам әке отбасын жалғыз асырап отыр. Біздің өңірде 800-ге жуық жалғыз басты әке бар. Олардың әрекеті өз баласынан безіп алимент төлемей жүрген кей отағасына үлгі. Отбасының басты тіреге саналатын әкенің рөлін арттыру үшін бүгінде біраз жұмыстар атқарылуда. Осы жылы 4 ауданда әкелер форумы өткізді, сол әкелердің төрағаларын тағайындады. Әкенің рөлін көтеру, әкенің мысалы тәрбие жөнінде балаларға көбірек уақыт бөліп, сол әкелер институтын жоғарылату, сол себептен бізде жоспар бойынша сондай іс-шара өткізіп жатыр. Қанша бала болса да құшағына сыйдырып, қанаттыға қақтырмай, тұмсықтыға шоқтырмай өсіруге әр әкенің қауқары жетеді, өйткені әке перзенті үшін ұлы адам. Ердігүл Дадбасқызы, Ермек Махметов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.